Алматыда Дінмұхамед Қонаевтың музей үйі жұмысын басады. Күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, нысанның жаңа келбеті ақиқаттан аттауға болмайды. Автобиографиялық кітабы негізінде жасалған. Ашылу салтанатында қайраткердің жақындары, әріптестер мен құрметті қонақтар келді. Дінмұхамед Қонаевтың 110 жылдығына орайластырылған жаңа музей жедел сатымен жабдықталған. Электронды тақталармен де қамтылған. Онда қайраткер туралы ақпарат, жұмыс барысындағы таспаланған бейнелер, фото және жазбаша құжаттар сақталған. Музейдегі экспонаттар саны артып, 8196 жәдігерге жеткен. Мен бұрын көрмеген экспонаттарды көрдім, мен бұрын көрмеген кітаптарды көрдім, мен көрмеген тағы да басқа заттарды, құнды мұрағаттарды көріп, өзім қуанып отырмын. Халықтың Димекеңе дейтін махаббатында шек жоқ, халықтың Димекеңе. А Димекеңнің халқына деген сүйіспеншілігі керемет. Бұл жайында көп айтылған.